Қазақстан, Ресей, Беларусия үштігінің экономикалық одақ құрамыз деген бастамасы қазір қызу талқыланып, ой көкпарына түсуде. Әсіресе баспа беттеріндегі тартыс тым белсенді. Бірі бұл талпынысты бекер десе, екінші тарап пайдалы тұстарын алға тартуда. Түйткілді тақырыптың түйінің тілшіміз Аслан Қаженов өзі тарқатып көрді. Интеграция төңірегіндегі тартыс күн өткен сайын түйінделе түспесе, тарқайтындай түрі жоқ. Басты себеп оның басындықтарын екінің бірі жете біле бермейді. Біле бермейді, өйткені түсіне бермейді. Тіпті мен деген мамандардың өзі түрлі пікірлер жазып жатады. Оғанына қолымыздағы мерзімді баспасөз беттеріндегі мақалалар дәлел. Бізде барымша сараптап, саралап қолдан келгенше түсінуге тырыстық. Ендеше білгенімізбен бөлісейік. Ең бірінші былай жазылған. Еуразиялық экономикалық одақ – бұл саяси әлде экономикалық ұйым ба? Көпшіліктің көкейіндегі басты сұрақ осы. Премьер-министрдің бірінші орынбасарының пікірінше, Бұқараға келер қауіп жоқ, сондықтан бос тақпыртты тыюға жет. Еуразиялық экономикалық одақ саяси бірлестік болып табылмайды. Шарт тек экономикалық ықпалдастық мәселелерін ғана қамтиды. Келіссөздер барысында біз одақты саясиландыруға және оның мәселелері шеңберінде ұлттық өкілеттіліктер мен мемлекеттік егемендікті қозғайтын мәселелерді талқылауға жол бермеу туралы ұстанымды қорғап қалдық. Сонымен қатар мақалада одаққа дейінгі және одақтан кейінгі экономикалық көрсеткіштер көрсетілген. Ұзын сонар санның арасынан кеден одағы құрылғаннан бері әріптес елдерге экспорт 68,7%-ға артқанын айта кеткен жөн. Ал Ресей мамандарының өз айтары бар. Рас, біз Қазақстанда интеграцияның жақтаушыларымен қатар оны қолдамайтындар да бар екеніне назар аудардық. Біздің жұмысымыздың экономикалық нәтижелері тұтастай алғанда, одақтың әрбір елі оны құрудан пайда табатынына ондайлардың да көзін жеткізеді деп үміттенемін. Сонымен қатар Игорь Шувалов келіссөздерге қатысушылардың бәрі өз елдерінің көзқарастарын қызғыштай қорғағанын айтады. Бірақ кезіндегі келіспеушіліктер ретке келтірілген. Тек Қазақстан, Ресей, Беларусь баспалары ғана емес, басқа да елдерде экономикалық одақ кеңінен талқылану үстінде. Байқағанымыз барлығында да басым тұстары бірінші кезекте. Ал сол тарихи сәттің тұсауы кесілуіне санаулы сағаттар қалды. Аслан Қаженов, Марат Диханбаев, Астана қаласы.